аденоиды деп айтылатын мұрындағы балдар демала алмай жүреді ғой, көбісі. Мұрындағы бездің үлкеюі. Мен енді институтта курс оқығаннан кейін қазақшада дұрыс айтпауым мүмкін, оған енді мән бермеңдер. Аденоиды бұрынғы қазіргі балдарда көбінше мұрын демала алмай, көбісі операцияға жіберіп жатыр екен, мен соны байқадым. Мен педиатр болғанда енді ондайлар жоқ еді көп. Сол үшін аденоидтың ең бірінші себебін айтайын сіздерге: аденовирустар. Адено деген мұрын тамақ жолдарында, тыныс жолдарындағы вирустарды айтады. Оны қазіргі таңда көп адамдар анализден шықпайды, анализге тапсырмайды. Сол үшін аурудың себебін таба алмай жүргендер өте көп. Сол үшін сіздерге өтініш: аденоиды мұрнын демала алмай жүрген бала, тамағы бітіп, мұрны бітіп, аузы ашып, аузы постоянно ашық жүргендерге операцияға мүмкін болса бармаған дұрыс. Тамақта парный 2 және непарный нелер бар, бездер. Соның немный миндалин тамақты ашқанда көрінеді, танзелит дейміз. Ал носоглоточный миндалинда аденоиды дейді, ол көрінбейді. Жоғары жақта мұрын мен тамақ